Австралияның Кернс қаласында әйел адам 8 баласын өлтірді деген күдікпен ұсталды. Қазір ол пышақ жарақатымен ауруханада жатыр. Алдын ала болжам бойынша күдікті өз-өзіне қол жұмсамақ болған. Оның жағдайы бір қалыпты. Тергеу ісін жүргізу үшін сұрақтарға жауап бере алатын халде дейді мамандар. Белгілісі, күдіктінің үйінде 2014 жас аралығындағы 4 ер бала мен 4 қыз баланың өлі денесі табылған. Қазір ауруханада жатқан әйелге күзет қойылған. Бұл іске полиция ең үздік мамандарды тартып, мән-жайды анықтауға күш салып жатыр. They're looking for DNA. They're looking for. Сарапшылар мәселенің мән-жайын нақты анықтау үшін оқиға орнында ДНК құрамын зерттеп айғақтарды жиыстырып жатыр. Барлық детальдар жиналады. Біз балаларға не болғанын білу үшін бәрін 100% анықтауға тиіспіз.